Дзюдоистка Аделина. Күшті күткен. Вообще күшті киінетін. Қандай-қандай жігіттерге қарайсыңдар, е? Мынандай-мынандай ілмиіп қалған дрищтар ғой мынау деген. Ой, мынандай-мынандай бір етті жігіттерге қарасаңдаршы, бүйтіп қолынан әй деп ұстағанда көгеріп қалатындай жігіт ұстап алу керек қой, айналайындар. Нелі бауырым, не ғой, алдында бір көйлек киіп келген қып-қызыл үкідей қылып ше. Соны маған берші, вечерге киіп барайын деп едім ертең. Қой кетен, теле шығып келіп жүрсең. Тоже міне идеальная нашлась. Өзіңнің минустарыңа қарап алсай, не әрі кетсе шашың әдемі, фигураң күшті. Жігіттердің бәрі саған қарайды, маған қарамайды. Это подруга, у нас их походу не. Ырзағали, жүрсе бізде носиктен көріп қайтайық. Жүр, смело. Алло, мен таныспаймын дедім ғой, неғып сұрай бересіз қайта-қайта? Жоқ, таныспаймын. Берші телефонды. Алло, салам алейкум. Чо там не, көтенің қышып жүр ма не? Келсе біздің мектепке танысайық. Аделина вечерде. Ема, вечерге шақырмайды дейсің ғой. Или беретін қыздарды ғана шақырасыңдар ма? Ей, жоқ ей, вечерге ақшасын беретін қыздарды айтып жатырмын, не ойлап жатсыңдар, ей? Мына енді класс не деймін, сөзге кедеймін. Ең бастысы мынау денсаулықтарың аман болсын. Сөйтіп отбасыларыңмен жақсылап жүре беріңдер. Танцуй со мной, пепеле. Қандай-қандай музыкаға билеп жатсыңдар, мә, мынаны қосшы. Дұрыс адамның талабы бары, дүние қуса жаралы жана, мейірім. Не болып жатыр? Аделина, туалеттің есігі ашылмай тұр, ашып жіберші. Былай тұрыңдаршы. Ош. Мынау мал болып қапты ғой, мына қайқа жатқызамыз. Мал ұқсап келгенсің, Аделина. Қойса болды, Айжан, немен? Дұрыс емес қой, мынау жігіт сияқты болып келгенсің ғой, не мынау малсың ғой. Еш. Дзюдоистка Аделина. Аделина, неғып жүрсің? Мектепте балалардан бір тиын алып кету керек еді, сол күтіп тұр едім ғой. Мектепте қазір карантин ғой? Қойшы. Әсе 2 күн болды, әйтеуір ешкім шықпайды мектептен. Жігіттер, неше рет отжимание істедіңдер, норматив тапсырдыңдар ма? Нешеу сенде, Қанат? 4. Өлә, жігіт басың 4 ма? Аделина, сенде неше? 451, 452. Ана 11 сыныпта Асхаттан жүр ғой маған. Қумаш ол деген бір голубой ма, бір бөле сияқты ғой, Асхат келеді. Аделина, привет. Қума, қума, маған голубой жігіттер ұнамайды. Қыздар, шаштан, шаштан, давай, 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 давай. Белден төмен ұру жоқ мына қыздар, давай, белден. Белден төмен ұру жоқ дейтіндей не? Ұлдарды төбелестіріп жатсың ба? Смело төбелесе беріңдер, қыздар, не бар дейсің ол жақта? Давай, давай. Айша, сөйтіп таяқ жеп қалдың ба? Ей, ол деген 5-ші класстың қыздары ғой, сен 11-ші класс оқымайсың ба? Күтіп тұрмын. Қайсы ана тұрған қыздар ма? Сен ба Айшатқа тиіскен? Иә, мен. Деп жылап қалады деп ойладың ба? Аделина жігітімен. Қой, мына бала қаяққа кетті, жаңа келем деп еді ғой, вообще пунктуальный емес екен да, е? Привет, Аделина. Да ну на. Қой, олай болса танысып отырайық, қанша рет брюсе істейсің? Брюсе? Енді еркекпіз ғой, бір 10-15-тен қайтарам ғой. Өлә, мен деген бір істегенде 87 рет істеймін ғой. Аделина, бүгін кешке бос болсаң, біздің үйге барып, ешкім жоқ, кино көрмедік па? Мен деген кілең ұлдардың арасында тренировка істейтін қызбын ғой, білесің ба? Мен білемін ғой кинолардың соңы немен бітетінін. Мына сен WhatsApp-ыңда Шавкат Грузин деген кім? Ол ана Грузиядағы спарринг партнерім ғой менің. Сөйтіп сондай болады ғой. Енді маған не қыл дейсіңдер, Айдана шашынан сүйреп біздің гаражға апарып аяқ қолын байлап қойсаңдаршы, құлағына отвертка тығып алыңдар. Болмай жатса менің сумкамда кассет бар, сонымен ұрсаңдар жақсы кетеді. Тақа болмай жатса ана штыковой күректі алыңдар да Арманның қасына көміп тастасаңдаршы. Я, давай сөйтіңдер, давай, я. Ау, жаным, айта бер, не болды? Қой, рахмет, Әділ, осындай керемет кеш сыйлағаныңа. Жүр, мен сені шығарып салайын, біздің районның балалары, а то көтіңді айырып кетер. Йоу, диско найт, диско, диско, диско найт. Аделина жігітімен. Аделина! Ау! Аделина! Не болды? Жан, привет, қалайсың? Кездескеніміз көп болды, мен сені қатты сағынып қалдым. Я, сол айтпа, кәдімгі күнде тренировкадан тренировка. Зайбал болдың сен. Ой, жан, кешірші, жан. Ой, жаным, мына қай спортивка дұрыс деп ойлайсың ертең тойға, жасылын алайын ба или қызылын алайын ба? Бір қыз болып, көйлек кию жоқ па сенде сонда? Я просто көйлек кисем кір қыламын, мынандай болып шығып кетеді да, е. Жан, осы сен не қолың тастай кәдімгі? Менің жүрегім сияқты ма? Штангіден ғой, штангіден. Мылтықбек, осы миллиондаған қыздың ішінен неғып мені таңдадың? Мен де миллиондаған қыздың ішінен көзіме оттай болып басылған сен. Қой, қорқам деп айтсай просто. Қорықпаймын, жан. Ей, қорқам. Жан, сен мен үшін барлығына дайынсың ба? Жүрсей онда. Мен білмеймін дедім. Қара, жан, ай, бір қыз көрсем бе, қара. Жаным, жаным, пельмен құлағым.